Менің ата-анам және ұстаздарым, бауырларым. Айырмашылығы бар, әрине. Мысалы, күнделікті тұрмыста достарыңмен әртүрлі қалжыңдарды айтасың, сахнада айтпайсың, сол секілді. Бірақ мінез құлқым сол сахнадағы мінез құлқым қандай, өмірде де сондай. Қызықты сәттер өте көп болды. Бірақ ең өзім үшін қызықты керемет сәт ол әрине көрермендермен қауышқан сәтім. Аэропорттан, мысалы, халық әрқашанда қолдап, күтіп алып жатады. Сол ең қызықты сәттерім. Енді дауысым әрине. Бәжіндік. Қайыр қалағыз. Ұмытық қалдым оғыны тіптен. Атанаға деген махаббат, отанға деген махаббат ең ешқашанда сатылмайтын махаббаттар. Мен үшін ең алдымен анаға деген, әкеге деген махаббат, отбасыға деген махаббат, елге деген махаббат. Содан кейін барып, енді қазақтың ер баласы солай сараптайды. Бірінші мәрте ата-анамыз жақсы көрекпіз, екінші мәрте туған жерімізді, еріміз жақсы көрекпіз. Содан кейін өзіміздің балаларымызды, балашамызды, жарымызды дегендей. Барлық жері қызық, оны мен бөліп жарып айта алмаймын. Жоспарлар көп. Мына біздер кішкене ырымға сенгіш халықпыз, сол себептен әбден 100% сол жоспарларым орындалатынына сенімді болмай, тіс жарғым келмейді, орындалмай қалуы да мүмкін. Тажахау, осы димаси, хуаин гуанчжоу Starbucks, гуаньи вода, цуэй синь сяоси, кэй чангчжэнг, ся фанг сосо.